Армағайын эфирде бірін шығарғанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгінің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Жаз маусымы басталмастан іске қосылған орталық саябақтағы балалар ойын құралдарының бағасы шарықтай түсті. Бүлдіршіндерге арналған әткеншектің өзі тұрғындардың қалтасын қағуда. Су тасқынан зардап шеккендерге төленетін ай өтемақыға наразы танытқан Садовый ауыл халқы шу шығарып жатыр. Қаржысын жөндеу жұмыстарына жеткізе алмаған тұрғындар тексеріс жүргізілуін талап етуде. Көктемгі су тасқыны кесірінен кей аудандары егістік алқабын игеру мүмкіндіктерін пайдаланмай отыр. Биыл облыс бойынша 771 мың гектарға дәнді дақыл отырғызу жоспарланған. Жаз маусымы басталмастан іске қосылған орталық саябақтағы балалардың ойын құралдарының бағасы шарықтай түсуде. Кішкентай бүлдіршіндерге арналған әткеншекті бір айналып келудің өзі тұрғындардың қалтасын едәуір қағатыны анық. Оған қарамастан бал мұздақ сусындардың бағасы да екеселенген. Алайда мұндай қымбатшылыққа саябақ басшылары мүлдем қарсы әрекет жасалмайтындарын айтып ақталуда. Кішкентай бүлдіршіндердің көңілін аулайтын орталық саябақтағы аттракциондардың бағасы 500 теңгеге дейін жетіп жығылады. Небәрі 5-10 минутқа жете-жетпес ойын үшін төлейтін құнақы қала тұрғындарының наразылығын тудырып отыр. Мұнда бағалар удай. Мәселе, мына әткеншек 300 теңге тұрады. Бала екі рет айналады болды. Оған кішкентайда риза емес. Ал біз екінші рет ақшамызды қимаймыз. Бұрынғыдай емес, қалтамыз көтермейді. Демалуға келгенде қомақты қаражатын болу керек. Дұрыс емес қой. Меніңше барлық ойын сауық орындарын 50%-ға дейін арзандату керек. Ал саябақта өте қымбат. Удай бағаға құрылғы лайық емес. Ешқандай қолайлы жағдайлар жасалынбаған. Ал орталық саябақтың басшысы бұл мәселені біле тұра еш әрекет жасалмайтындарын айтуда. Себебі тек 5 құрал жабдық қана бұл жердің еншісінде көрінеді. Қалғандары жеке кәсіпкерлердің меншігінде. Сол себептен олардың тек тұрған орындары мен жарық үшін тиесілі қаражаттарын алып отырады екен. Әрине, қалтаға әсер ететіні анық. Дегенмен біздің қызметкерлер 100 мың теңгеден еңбекақыларын алады. Оны да санау керек. Жарығы бар дегендей. Қазір саябаққа келушілер саны анағұрлым азайды. Тұрғындар қымбат көретін болу керек. Бірақ әр зат өзін ақтау керек. Сондықтан біздің тарапымыздан еш әрекет жоқ. Саябаққа тиесілі 5 аттракционда баланың бір рет мінгені 200 теңге, ал қалғандары жеке меншік иелер болғандықтан бағаны өздері қояды. Бұдан өзге демалу орталығында сатылатын сусындар мен балмұздақтардың құны дүкенге қарағанда 2 немесе одан да артық бағамен сатылуда. Бала үшін барлығына дайын ата-аналарды тығырыққа тіреген саудагерлер күнін осылай көріп әлек. Аймас Ақтай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеше ғана Ғабиден Мұстафин ауылы тасқыннан кейінгі өтемақыға наразылық танытқан еді. Енді Садовый ауыл халқы да шу шығарып жатыр. Жұрттың ызасын туғызған сол өтемақы мөлшері. Әрбері тартып үкіметтен алған қаржысын жөндеу жұмыстарына жеткізе алмаған тұрғындар қайта сарапшы тағайындап тексеріс жүргізілуін талап етуде. Үш айдан бері құты қашқан ауыл соғыс жылдарынан кейінгі көрініс іспетті. Бір шетінде құрылыс, бір бұрышта тұрғындар өз тірліктерін істеп әлек. Қайбірінің жанына бара қалсаң айтатыны тек өтемақы. Сарапшылардың есебі 50 жылға ескіргенде. Нарықтағы құрылыс материалдарының құнымен сәйкес келмейді дейді. Берген алтынға семет басқа іштен қалған метр құрылыс материалы өз ақшамызбен берген ақшасын жұмыс берді. 400 мың теңге алдық ремонтта 4-5 жыл. Үш бөлмесіне 300 мыңды құшақтатқан әкімдікке зәмзапайда наразы. Сарапшылар есік түгіл босағадан аяқ баспай қағазға асығыз қол қойдырып әкетті дейді. Мүліктерін тіпті 21 мың теңгеге бағалапты. Атқамнерлер ат тонын ала қашып, бағалаушы компаниямен соттасыңдар дейтін көрінеді. 21 мың теңгенің нәрсесіне тықталамай болады. Екі кесе, үш кесеге аламыз. Қазір қағаздың көрсетемін. Арзанда 340 мың теңге үйдікі деді. Міне төбелердің бәрі мынаны өздері қолмен Ауыл ауылға 50% жеңілдікпен тұрмыстық техника тараттық деген шенеуніктердің сөзі де желге шықты. Барынан қағылған 72 отбасылы кентке мүліктің өзі бір-бір түйірден жеткен. Оның өзі іріктеліп сатылған. Инвалид пенсионерлерге дейді. Ал инвалид пенсионерлерге десек, басқа да қарапайым адамдарға берді. Мысалы, ол қаражат неге көмек бізге де бермей ме десе, сен инвалид пе едің, сен пенсионермен де тұрасың. Өзіне тіпті кетеді, бір сөз дұрыс жауап бермейді. Адамдарға бергенде. Ал тұрғындар түгелі соттан да саспай отырған бағалаушы компания ең төменгі пайызбен есептегендерін жасырмайды. Халықтың тірнектеп жинаған мүлкі кеңестен қалған ескі құсқы дейді. Ал құрылыс жұмыстарын тек стандартқа сай бағалағандарын айтады. Каждому дому
Әр үйдің өз құны болады. Көршілері 700 теңгеге бағалаған соң, тұрғындар өтемақыны көтерсін деген болар. Бірақ біз үйдегі түсқағаз бен тасқыннан бұрынғы жағдайын ескереміз. Кеңестен қалған мүлікті көпке бағалай алмаймыз біз. Халық енді бір ғана амал тек сарапшылармен соттасу қалды дейді. Бірақ өз өздеріне нық сенімді отырған компаниядан оның өтелуінің өзі екіталай. Гүлназия Мейірханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі су тасқыны кесірінен кей аудандар егістік алқабын игеру мүмкіндіктерін пайдалана алмай отыр. Биыл облыс бойынша 771 мың гектарға дақыл отырғызу жоспарланған көрінеді. Бұл мәселелер облыстық әкімдікте өткен дүйсенбілік жиында қарастырылды. Бұдан бөлек отырыс барысында ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі де сарапталды. Облысымызда ұлттық бірыңғай тестілеу 3-7 маусым аралығында өтіп, оған мектеп бітіруші 7493 оқушының 4977-сі қатысты. Халықаралық олимпиадалар мен жарыстарда үздік көрсеткіш көрсеткен 104 түлек білім және ғылым министрлігінің бұйрығы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылды. Ал қалғандары ерікті түрде сынақтан бас тартқан көрінеді. Облыс бойынша орташа балл 79.6-ны құрады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда жоғары. Осы нәтижесінде Қарағанды облысы білім саласының өсу динамикасы бойынша үздік бестікке кіріп отыр. 110 түлек алтын белгіге лайықты екендіктерін дәлелдеп шықты. Үш оқушы облыс бойынша ең жоғарғы 123 балл жинады. Дегенмен өсімен қатар бірқатар қалалар мен аудандар бойынша кему динамикасы да байқалады. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша Ұлытау, Нұра аудандары мен Қаражал, Саран қалалары облыста төмен көрсеткіш көрсетті. Мұның себебін жоғары білікті мамандардың жетіспеушілігі мен әдістемелік кабинеттердің әлсіз жұмыс жасауында. Бағаны көтермелеп қоюдың нәтижесінде алтын белгіге үміткерлер өз бағаларын ақтап шыға алмады. Аймақ басшысы аталмыш аудандардың әкімдеріне ескерту жасап, білім сапасын төмендеу себебін анықтау үшін сараптама жүргізуді тапсырды. Жиын барысында көтерілген келесі мәселе көктемгі егін науқаны болды. Биыл облыс бойынша 771 мың гектарға ауыл шаруашылық дақылдарын егу жоспарланған. Бүгінде жұмыстың 97% орындалды. Егістік жұмыстарына 21 мың техника жұмылдырылып, шаруаларға көмек ретінде 17 мың тонна дизельді отын арзан бағамен берілген көрінеді. Егін алқаптары тыңайтылып, шегірткелерге қарсы химиялық қосынды шашу жұмыстары да жүргізіліпті. Дегенмен көктемгі су тасқыны кей аудандарымыздың барлық мүмкіндіктерін пайдалануға кесірін тигізген екен. Көктемгі су тасқыны кезінде ірілі ұсақты мал үшін жемшөп қоры жетпей жатты. Сол себепті де аудан басшыларына алдағы жылға қажетті жемшөпті мөлшерден артық жинап, сақтанып қоюды ұсынамын. Облыс әкімі дәнді дақыл өнімдерін міндетті түрде сақтандыру керектігін айтты. Сонымен қатар ауыл шаруашылық техникалары үшін арзан дизельді отынға қол жеткізу үшін қажетті құжаттарды уақытылы рәсімдеуді ескертті. Тыңайту жұмыстарында үлкен көңіл бөлу керектігін айтқан Нұрмұхамбет Әбдібеков бірқатар аудандардың басшылары мен ауыл шаруашылық басқармасының жетекшілеріне тапсырмалар жүктеді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Прокурорлық тексеріс жалғасуда. Қоғамдық көлік жүргізушілерін қатаң бақылауға алған тәртіп сақшылары өткен аптада 17 заң бұзушылық фактілерінің тіркелгенін айтады. Олардың көбісі темір тұлпарлардың ауаға бөлінетін зиянды түтіннің нормадан жоғары болуына байланысты. Енді онда көліктің иелері мен жүргізушілері 4000 теңге көлемінде айыппұл төлейді. Біздің телеарна тілшілерінің қатысуымен өткен бір сағаттық рейд барысында жолаушыларды тасымалдау ережелерін бұзған 5 жүргізуші ұсталып, 70 000 теңгеден астам айыппұл салынды. Қара түтіннің мөлшерден тыс ауаға тарауы айналамызды ластап, қоршаған ортаға зиянын тигізуде. Сырт көзге онша ескі көрінбегенімен, бұл автобустардың техникалық жағдайы көңіл көншітпейді. Рейд барысында қара түтінді будақтатқан жолаушылар тасымалдайтын 31-ші қоғамдық көлік полицейлердің көзіне бірден түсті. Арнайы құрылғының көмегімен тексерілген түтін сапасы жүргізушіні біраз әбігерге салды. Әкімшілік құқық бұзушылық фактісін жасырмақ болып, ол әлдебіреулерге қоңырау да шалды. Бірақ тәртіп сақшыларының қолында құрал оған жол бермеді. Превышение у него 91. У него должен быть максимум 50. Енді бұл жүргізуші 4000-ға жуық айыппұл төлейді. Бүгінгі рейдтен бөлек соңғы апта бойынша барлығы 17 заң бұзушылық тіркелген екен. Қоғамдық көлік иелеріне әкімшілік құқық бұзушылық жайында хаттамалар да толтырылған. Бірлескен тексеріс жұмыстары барысында бір сағат ішінде 5 рет жолаушылар тасымалдау тәртібі бұзылды. Автопарктер мен жүргізушілерге 70 000-ға жуық айыппұл салынды.
Тексеріс жалғасуда. Құзырлы органдар халықтың қоғамдық көлік жүргізушілерінің жол тәртібін бұзу фактілеріне бейғам қарамауды сұрайды. Егер де жол ережесі бұзылса, 41-20-21 нөмір арқылы прокуратураға қоңырау шалу қажет. Дөрекі сөйлейтіндер мен тәртіпті бұзатындарды видеоға түсіріп, көгілдір экраннан көріп отырған электрондық мекенжайға жіберулеріңізге болады. Айым Амрина, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазбек би атындағы прокуратурада шенеунік және кәсіпкер атты акция өтті. Жиынға Қазақстан және Еуразия ассоциациясының кәсіпкерлері, мемлекеттік орган басшылары мен жеке кәсіп субъектілері қатысты. Жиын барысында мемлекеттік органдар мен кәсіпкерлер құқығын қорғау саласындағы кәсіпкерлер арасындағы өзара әрекеттер және ұлт жоспары 100 нақты қадам талқыға салынды. Жиында кәсіпкерлердің құқығын қорғау саласында нақты тапсырмалар орындалып, жеке кәсібилер арасында туындайтын сұрақтар шешімін тапты. Кәсіптің дамуына тосқауыл қоймай және заңсыз тексерулерді болдыртпау мақсатында қаламыздың Қазыбек би атындағы прокуратура қызметкерлері, мемлекеттік орган басшылары және палата өкілдері мен ассоциация кәсіпкерлері қызмет тобын құру жөнінде шешім қабылдады. Телефон, посвящен индустриализации и экономическому росту, который затрагивает вопросы развития предпринимательства в стране. Прокуратура района в ходе надзорной деятельности также особое внимание уделяется защите прав предпринимателей, анализируются поступившие обращения предпринимателей, в том числе на предмет незаконного вмешательства в деятельность со стороны уполномоченных госорганов, а также активизирована работа мобильной группы, которая защищает права предпринимателей. Маусым айының басында Сәтбаев қаласында жол патрульдік қызметкерін аяусыз өз пәтерінде бейтаныс біреу өлтіріп кеткені жайлы хабардар еткен болатынбыз. Бүгін қолын қанға малған қылмыскер анықталып, уақытша қамау изоляторына алынды. Естеріңізге сала кетейік, Сәтбаев қаласында 46 жасар тәртіп сақшысы денесі өз пәтерінде табылған. Айуандық жасаған осы қаланың 30 жасар тұрғын екендігі арада бір ай өтпей анықталды. Күдікті терезеден кіріп, полиция қызметкеріне бірнеше жарақат салған. Соның салдарынан жол патруль тілге келмей бірден жан тапсырған айыпталушы қазіргі таңда ұсталып, жасаған қылмысын мойындады. 30 жастағы ұсталған Сәтбаев қаласының тұрғыны екеуара келіспеушіліктің салдарынан жәбірленушінің үйіне терезе арқылы кіріп, полиция қызметкерінің өліміне себеп болатындай дене жарақаттарын келтіргендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Қазіргі уақытта ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі күні аймағымыздың үздік дәрігерлеріне облыс әкімінің сыйлығы табысталды. Қарағанды облысы бойынша денсаулық сақтау саласында 25 мың адам еңбек етеді. Бұл қызметкерлердің әрқайсысы адам жанының саулығы мен ұлт болашағы жолында аянбай қызмет жасауда. Облыс әкімінің сыйлығы 2006 жылдан бастап осы саланың үздік қызметкерлеріне табысталып келеді. Биыл терапевт, хирург, бала дәрігері, акушер-гинеколог, жалпы практика дәрігері мен медбике жұмыскерлерінің үздіктері анықталды. Жеңімпаздарға дипломмен қатар облыс әкімінің 200 мың теңге көлеміндегі сыйақысы да бар. Нұрмұхамбет Әбдібеков жиында болмағанымен оның сәлемін орынбасары Жандос Әбішев жеткізді. Сіздер халық игілігі үшін аянбай еңбек етесіздер. Өз ісіне деген адалдық пен жоғары біліктілік медицина қызметкерлерінің бойындағы ерекше қасиет. Облыс әкімі мен барша тұрғындардың атынан сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Үздік атанғандардың қатарында Валентина Крайнова да бар. Валентина Жезқазған қаласында 30 жылға жуық дәрігер болып қызмет етеді. Еңбек жолын ең алғаш бала дәрігер ретінде бастаған ол еліміздің алғашқы жалпы практика саласының маманы қызметін атқарған ақ халаттылардың бірі. Өте қуаныштымын, қатты толқыптырмын. Бұл менің ғана емес, барлық емхана ұжымының жеңісі. Бізді елеп ескерген үшін облыс басшылығына алғыс білдіремін. Мерекелік жиын үздіктерді марапаттаумен аяқталып қалған жоқ. Облыс әкімі дәрігерлердің құрметіне еліміздің танымал эстрада жұлдыздарын қатысуымен концерттік бағдарлама дайындапты. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дүйсебаев облыста су тасқыны кезінде көмек қолын созған тұлғаларды марапаттады. Естеріңізге сала кетейік, көктем басталысымен өңірімізде табиғат апатына байланысты төтенше жағдай орын алған еді. 2107 үй алғашқы су тасқынының астында қалды. 13 мың адам құтқарылды, екі тікұшақ зардап шеккендерге тәулік бойы көмек көрсетті. Бұрын соңды болмаған су тасқынынан бір ғана Көкпекті ауылының өзінде қаншама тұрғын үй жарамсыз күйде қалды. 16 электр станциясы бұзылып, 19 елді мекен жарықсыз қалды. 5 көпірді су шайды. Көпірлер әлі күнге дейін жөнделмей тұр, деді Асылбек Дүйсебаев. Ал су тасқынынан 1599 мал басы мен 760 құс қырылып қалды.
Абай, Шет, Бұқар жау, Нұра, Қарқаралы аудандарында ең қиында күрделі жағдай орын алды. Осыған байланысты барлық елді мекендерде жедел көмек көрсету штабтары құрылды. Олар су тасқынына зардап шеккендерге гуманитарлық көмек көрсетті. 14 мың адам гуманитарлық көмек алды. Алдын алу шаралары тек дайындықпен шектелмегендіктен халық осындай шығынға батты. Десе де көмек қолын бірінші болып созғандардың арасында жастар жағы да бар. Олар өңірлерде арнайы құрылған штабтарда зардап шеккендерге әлеуметтік көмек көрсетіп, апаттың зардабын жоюға қатысқан. Осындай қиын кезде бір жеңнен қол бір жағадан бас шығара білген жастар саясаты басқармасының жетекшісі алғыс хатпен марапатталды. Қарағанды облысында қиын қыстау кезде барша қарағандылықтар, барша қазақстандықтар бір жағадан бас бір жеңнен қол көтеріп, қол шығарып, мысалы осындай жаңағы халыққа өзінің көмек қолын созды. Шынында да бұл енді осындай облыстың әкімшілігінің атынан осындай алғыс хат алғаныма қуаныштымыз. Әлі де осы елімізге, халқымызға пайдамыз тию үшін жұмыс істей болатын боламыз. Жиын барысында облыс әкімінің орынбасары халыққа әлеуметтік қолдау көрсетіп, апаттың алдын алу шараларында ерекше белсенділік танытқан жауапты мекемелердің басшыларына өз алғысын білдірді. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыстық мұғалімдердің білімін жетілдіру институтында заманауи балабақшаға көшбасшы басшы атты семинар өткізілді. Онда мектепке дейінгі білім ошақтарының директорлары басқару тетіктерінің әдістері жайында дәрістер тыңдады. Педагогтар инновациялық бағдарламаны меңгеріп, балғындарды заманауи үлгіде тәрбиелеуге ықпал жасамақ. Семинарға облыс бойынша мектепке дейінгі шағын орталықтар мен балабақшалардың 64 директоры қатысты. Олар өздерінің ғылыми тәжірибелік қоржынын өзара пікір алмасып толықтырды. Сонымен қатар көкейдегі мазалап жүрген көптеген сұрақтарына жауап алды. Біздің балабақша пилоттық жобада өзін-өзі тану бағдарламасы бойынша пилоттық жобаның қатысушымыз біз. Енді балабақшаны айтып кетсек, осы өзін-өзі тану бағдарламасы өте бізге, біздің ұжым қолдап, өте ұнайды. Өзі осы жылды, бір жылдың арасында біз жоғары деңгейді көрсеттік, әртүрлі байқауларға қатыстық. Семинар барысында мектепке дейінгі білім беру ұйымдары директорларының көшбасшылық қабілеттерін қалыптастыру әдістерімен және өзін-өзі тану рухани адамгершілік білім берудің жаңа тәсілдерімен танысты. Шараның басты мақсаты педагогтардың тұлғалық өсуіне септігін тигізбек, сондай-ақ ұстаздарға әдістемелік қолдау көрсету деп атап кетті ұйымдастырушылар. Ұлттық орталығы акционерлік қоғамының филиалы Қарағанды облысы бойынша педагог қызметкерлердің біліктілігін арттыру институтында бүгін мектепке дейінгі ұйым директорларына арналған үлкен іс-шара өтіп жатыр. Осы іс-шарада мынау қазіргі таңда өзін-өзі тану рухани адамгершілік білім беру бағдарламасы басым бағыттардың біріне еніп отырғандықтан біз осы іс-шарада директорларға осы бағыт туралы біраз мағлұмат беруге тырыстық. Мектепке дейінгі білім беру ұйымдары педагогтардың біліктілігін арттыру мақсатында өткізілген семинар келешекте де жалғасын таппақ. Дана Күнтуғанова, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі хабарлайды. 2013-2015 жылдарға арналған инвестициялық бағдарлама бойынша Қарағанды су компаниясы жаңа насос станциясының ғимаратын тұрғызды және онда жаңа автоматты жүйелер орнатты. Жаңадан салынған насос станциясын пайдалануға беруге байланысты 2015 жылдың 24 маусымында Ақтас елді мекені мен Михайловка ықшам ауданында ауыз су беру бір тәулікке тоқтатылады. Жұмыс соңында су құбырларын дезинфекциялау жүргізіледі. Аталмыш мекеме тұрғындардан бір күндік ауыз су қорын жинап алуды ескертеді. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандайда бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.